Әкімдік рұқсат етілмеген заңсыз сауданы тоқтатуды шешті. 14-ші шағын аудан теңіз жағалауындағы ойын автоматтары, велосипедтер мен машиналар тәркіленді. Заңсыз кәсіпкерлік нысандар туралы әріптесім тарқатады. Заңсыз кәсіпкерлікпен күресті күшейту мақсатында 14-ші шағын аудан теңіз жағасындағы ойын автоматтары, велосипед пен ойыншық көліктер айып тұраққа жабылды. Бұған дейін қала әкімдігі кәсіпкерлерге бірнеше рет жазбаша және әлеуметтік желілер арқылы ескертулер берген еді. Алайда бұған мән бермей кәсіппен айналысуды жалғастырған азаматтарға заң аясында шара қолдану жұмыстары басталды. Ескерту берілді бірнеше рет. Қазіргі таңда мына 14-ші шағын ауданға қарама-қарсы теңіз жағасында заңсыз орналасқан кәсіпкерлік павильондарды алып тастау жұмыстары жүргізіліп жатыр. Халықтан наразылық өте көп келуде қазіргі таңда. Мына заңсыздық тоқ желілеріне қосылғанына байланысты. Тәркіленген жабдық айыппұл тұрағына жіберілді. Кәсіпкерлер айыппұл төлеп, мүлікке құқық белгілейтін құжаттарды ұсыну арқылы қайтара алады. Сондай-ақ барлық сауда нысандары Ақбота паркіне көшірілуі мүмкіндігі айтылды. Теңіз жағалауындағы заңсыз сауда мәселесі қала тұрғындары мен қонақтарының наразылығын тудырған еді. Теңізге демалу үшін келетін көпшілік балаларының қауіпсіздігіне алаңдайтын. Каждый вечер мы с семьей прогуливаемся. Бірнеше ай болды Ақтауға қыдырып келгенімізге. Күнде кешке теңізге демалуға келеміз, бірақ ол мүмкін емес. Мына жер базар болып кетеді. Әрі-бері ұшып жүрген велосипедтер балаларымызды қағып кетпесін деп алаңдап отырамыз. Бүгін оларды жою жұмыстары бастапты. Шынымды айтсам, дән ризамын. Қала әкімдігіне, полиция қызметкерлеріне тұрғындардың өтінішін бейжай қалдырмағандары үшін алғысымды айтамын. Сонымен қатар арнайы маман қызметкерлері заңсыз тартылған тоқ көздерін ажыратты. Ал бұл жағдайға кәсіпкерлер қарсы екендерін білдіріп, аймақ басшысымен кездесуге бел буып отыр. Гүлайна Мерген, Әдіржан Спандияр, жаңалықтар.